Қайырлы күн, құрметті сенат депутаттары және отырысқа қатысушылар. Жұмысымызды бастайық. Депутаттарды тіркеуден өтулерін сұраймын. Тіркеу режимі қосылсын. Қажетті кворум бар. Сенат отырысын ашық деп жариялаймын. Құрметті сенаторлар, алдымен күн тәртібін бекітіп алайық. Күн тәртібінің жобасы қолдарыңызда. Сұрақтарыңыз бар ма, әріптестер? Сұрақтар жоқ. Олай болса, күн тәртібін дауысқа қоямын. Дауыс беру режимі қосылсын. Дауыс беріңіздер. Нәтижесін экранға шығарыңыздар. Күн тәртібі бекітілді. Құрметті әріптестер, күн тәртібіндегі бірінші мәселе Қазақстан Республикасының үкіметі мен Беларусь Республикасының үкіметі арасындағы көші-қон саласындағы ынтымақтастық туралы келісімді ратификациялау жөніндегі заң жобасы туралы. Баяндама жасау үшін сөз ішкі істер министрі Тұрғынбаев Ерлан Заманбекұлына беріледі. Құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті депутаттар. Сіздердің назарларыңызға Қазақстан мен Беларусь үкіметінің көші-қон бойынша ынтымақтастық туралы келісімді ратификациялау туралы заң жобасы ұсынылады. Келісімге 2019 жылы 25 қазанда Нұр-Сұлтан қаласында қол қойылды. Бұл құжат азаматтық туралы ақпарат алмасуға, заңсыз көші-қонмен күресуге мүмкіндік береді. Нақты айтсақ, біріншіден статистикамен ақпарат алмасуға мүмкіндік береді. Екіншіден азаматтар туралы жеке ақпарат алуға болады. Үшіншіден екі ел үкіметтері тәжірибе алмасып, бір-біріне практикалық көмек көрсетеді. Төртіншіден Қазақстан мен Беларусь азаматтарының құқық мәртебесі анықталады. Бесіншіден көші-қон саласындағы қылмыстармен күресіп, заңсыз каналдарды жоюға болады. Беларусь парламенті келісімді 2023 жылғы 18 мамырда бекітті. Бүгінгі таңда ішкі істер министрлігі көші-қон бойынша 23 халықаралық келісімді бекітті. Халықаралық деңгейде тағы да 9 келісім дайындалуда. Осы келісімдерді нәтижесінде ақпарат алмасу жақсарады. Адамдарды басқа елдерге қайтару мәселелері шешіледі. Шетелдіктердің Қазақстанда болу мерзімі анықталады, қос азаматтыққа жол берілмейді. Құрметті депутаттар, осы заң азаматтық туралы ақпарат алмасуға, заңсыз көші-қонды реттеуге, қос азаматтықпен күресуге бағытталған әлеуметтік, экономикалық және құқықтық теріс салдарға әкеп соқпайды және қосымша қаражат талап етпейді. Қолдауларыңызды сұраймын. Назарларыңызға рахмет. Рахмет. Әріптестер, енді сұрақ қою рәсіміне көшеміз. Сөз депутат Нұрсипатов Нұржан Нұрланбекұлына беріледі. Рахмет, төраға мырза. Еліміздің халықаралық байланысы дамыған сайын миграция және көші-қоныс саласында қос азаматтық мәселесі де өсетіні байқалады. Яғни кейбір қазақстандықтар басқа елдің азаматтығын алған соң да біздің азамат болып қала береді. Және керісінше шетелдіктер Қазақстан азаматтығын ала отырып, өз елінің азаматтығын да сақтап қалады. Осыған байланысты, құрметті Ерлан Заманбекұлы, сізге сұрақ. Қос азаматтық фактілерінің алдын алу және оған жол бермеудің құқықтық тетіктері бізде бар ма? Мына бекітілейін деп отырған келісімнің оған септігі тие ме? Сұрақтың екінші бөлімі сыртқы істер министрлігінің өкіліне. Көтерілген мәселені екі жақты емес, мысалы, тәуелсіз мемлекеттер достастығының шеңберінде көп жақты келісім мен кешенді шешуге бола ма? Әлде оған белгісіз бір кедергілер бар ма? Алдын ала рахмет. Ерлан Заманбекұлы, алдымен сіз жауап берсеңіз. Сұрағыңызға рахмет. Шында мына жаңа келісім ол осы қос азаматтыққа жол бермеу үшін мына Беларусь құзыретті органдарымен дайындалған. Біріншіден мына келісімнің 5-ші бабы бойынша осы да бізде екі тараптың бір-біріне азаматтық туралы ақпарат алмасады. Енді бізде тағы да мына шекарада информационалық база бар, Беркут деген. Беркут арқылы біздің азаматтар, жаңа шетелден келген азаматтар шекарадан өткенде
там тіркеуден өтеді. Сол арқылы біз білеміз өзіміз, қанша біздің азаматтар шығып жатыр, қанша шетелдік азаматтар келіп жатыр. Енді осындай бізде мәселе шығып жатса, қос азаматтық болғанда, сонда біз осы шекара қызметкері арқалы осындай ақпарат береміз, одан кейін осындай жағдайларды анықтаймыз. Енді тағы да мына бізде осы құзыретті органдардың арасында ішкі істер министрлігінің арасында тағы да информациялық базамыз бар. Осы біздің азаматтар шетелге шыққанда уақытша тіркесе жұмысқа немесе басқа жағдаймен барғанда осы басқа құзыретті органдар бізге хабарлама береді. Бізде осындай жұмыс атқарып жатырмыз, мына Беларусьпен бізде ондай ешқандай дүние жоқ. Бізде бәрі дұрыс істеліп жатыр. Сыртқы істер министрінің орынбасары Сыздықов Марат Зенекенұлы, жауап беріңіз. Сұрағыңызға рахмет. Действительно, на площадках интеграционных структур постоянно поднимается этот вопрос руководителями миграционных служб, консульскими представителями. Но в то же время следует отметить, что во всех странах СНГ существует неоднородное законодательство по вопросам предоставления гражданства, миграции, обмена персональными данными. Так, например, в Российской Федерации и в Республике Армения признается двойное гражданство, а в остальных странах СНГ не признается. Кроме того, есть такие вопросы, которые затрагивают сферу национальной безопасности, например, касающиеся обмена персональными данными. Есть страны, которые что ли, направляют мигрантов в другие государства. Есть страны-реципиенты, которые принимают таких мигрантов. Естественно, у этих групп стран разные подходы к решению этих вопросов, законодательство разное. В связи с этим данные вопросы достаточно сложно решить на многосторонней площадке, такой как СНГ. К тому же в рамках СНГ, как вы знаете, принимается какое-то соглашение, подписывается, то не обязательно присоединение всех государств к этому соглашению. То есть кто-то может подписать, кто-то может не подписать. И оно действует только для тех, кто подписал это соглашение. В связи с этим затруднительно достаточно на этой многосторонней площадке решить этот вопрос. Но вместе с тем в плане заключения международных договоров на 2020-2021 год это соглашение включено по линии Министерства внутренних дел. И на следующий год предлагается его подписать в рамках СНГ. Это делается для того, чтобы по истечении какого-то времени любая страна имела возможность присоединиться в случае изменения какой-то внутренней ситуации или законодательства. Спасибо. Рахмет. Басқа сұрақтар жоқ. Ерлан Заманбекұлы, рахмет. Орныңызға отырыңыз. Рахмет. Қосымша баяндама жасау үшін сөз конституциялық заңнама, сот жүйесі және құқық қорғау органдары комитетінің мүшесі Әбдікеров Рысқали Қалиақпарұлына беріледі. Құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті әріптестер. Бүгінгі қаралып отырған заң жобасындағы бүкіл әлем қоғамдастығының тұрақтылығы мен қауіпсіздігіне қауіп-қатер төндіріп отырған заңсыз көші-қон проблемасы біздің елімізде де барған сайын айқын көріністерге ие болып, бүгінгі күннің өзекті мәселесіне айналып отыр. Ресми статистикаға қарасақ, 2019 жылы Қазақстанға кірген шетелдіктердің саны 6 миллионнан астам болса, оның 32 мыңға жуығы Беларусь Республикасының азаматтары. Ал әкімшілік жазаға 94 мың шетелдік тартылса, олардың 76-сы Беларусь азаматтары. Осы тұста бүгінгі қарастырылып отырған келісім өзекті және уақытылы деп айтуға әбден болады. Келісімді ратификациялау, ақпарат алмасуға, заңсыз көші-қонмен күресуге, сондай-ақ екі ел арасындағы достық пен әріптестік қарым-қатынастарды дамытуға және көші-қон саласында қалыптасқан екіжақты ынтымақтастықты нығайтуға мүмкіндік береді. Сонымен бірге бұл құжат шеңберінде ақпарат пен мәліметтер алмасу түрлері, ақпарат берілу мүмкін азаматтардың санаттары және оларға қатысты берілу мүмкін дербес деректер тізбесі, сондай-ақ ынтымақтастықты нығайту нысандары мен негізгі бағыттары нақты көрсетілген. Екі елдің көші-қон мәселелерінде өзара әрекеттесетін құзыретті органдар да анықталған. Тұтастай алғанда
келісім Қазақстан Республикасының конституциясына қайшы келмейді, және Қазақстан Республикасының халықаралық шарттары туралы Қазақстан Республикасы заңының талаптары бойынша ратификациялауға жатады. Заң жобасы комитеттің кеңейтілген отырысында бастамашылардың қатысуымен жан-жақты талқыланды. Сенаттың басқа комитеттері заң жобасын қолдайтындықтары жөнінде өздерінің оң қорытындыларын берді. Құрметті әріптестер, мәжіліс мақұлдаған осы заң жобасын қолдауларыңызды сұраймын. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Рысқали Қалиақпарұлы. Енді заң жобасын талқылауға көшейік. Сөз депутат Сүлеймен Ләззат Жаңылысқызына беріледі. Рахмет, құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті әріптестер. Көші-қон саласында екі жақты ынтымақтастықты дамыту және нығайту мақсатында Қазақстан Республикасының үкіметі мен Беларусь Республикасының үкімет арасындағы көші-қон саласындағы ынтымақтастық туралы келісімді ратификациялауды мен толық қолдаймын. Заңсыз көші-қонға қарсы тұрудың ең тиімді әдісі халықаралық ынтымақтастық. Аталған келісім мемлекеттер арасында азаматтық туралы ақпарат алмасу, көші-қонды реттеу және қос азаматтықпен күресу үшін маңызды мәселе болып отыр. Сонымен қатар, бүгінгі күні Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде тараптар мемлекеттерінің уәкілетті органдары арасында азаматтардың бірыңғай еңбек өрісі бойынша ақпарат алмасу жүргізілуде. Алайда Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің ақпаратына сәйкес, бүгін Еуразиялық экономикалық одақ елдерінде азаматтардың ақшалай жәрдемақылар мен зейнетақы төлемдері бойынша проблемалар туындап отыр. Бұл ретте келісімде екінші құзыретті орган болып Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі белгіленді. Келісімді ратификациялау Қазақстан мен Беларусь мемлекеттері азаматтарының және олардың отбасы мүшелерінің тұру құқықтарын қорғауды екі ел арасында тәжірибе алмасудың заңсыз көші-қонмен күресуді қамтамасыз етеді. Осыған бағытталған. Осы мемлекетаралық ынтымақтастық Қазақстан Республикасының заңсыз көші-қонға қарсы күрестегі өзара іс-қимыл тиімділігін арттырады. Осыған орай халықаралық құқық нормаларын және Қазақстан Республикасының үкіметі мен Беларусь Республикасының үкіметі заңнамаларын негізге ала отырып, аталған заң жобасын қолдауларыңызды сұраймын. Назарларыңызға рахмет. Рахмет. Талқылауға қатысатын басқа депутаттар жоқ. Енді заң жобасы бойынша шешім қабылдайық. Келісімді ратификациялау туралы заң қабылдансын деген сенат қаулысын дауысқа қоямын. Дауыс беру режимі қосылсын. Дауыс беріңіздер. Нәтижесін экранға шығарыңыздар. Заң қабылданды. Осы заң жобасы бойынша шақырылған азаматтарға рахмет. Сау болыңыздар. Құрметті депутаттар, күн тәртібіндегі келесі мәселе кеме қатынасы туралы келісімді ратификациялау жөніндегі заң жобасы туралы. Баяндама жасау үшін сөз индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Камалиев Берік Сайлауұлына беріледі. Құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті депутаттар, сіздердің қарауларыңызға кеме қатынасы туралы келісімді ратификациялау туралы заң жобасын ұсынып отырмыз. Аталған келісім Еуразиялық экономикалық одаққа қатысушы мемлекеттер арасында жасалды. Келісімнің негізгі ережелері келесіге бағытталған. Біріншіден, тараптардың ішкі су жолдары бойынша кемелердің транзиттік өтуіне рұқсат беруді жеңілдету. Атап айтқанда, келісімде транзиттік өтуге арналған өтінімді қарау мерзімі 10 күн және рұқсатты уәкілетті орган Ресей Федерациясының көлік министрлігі болып табыланды. Келісімге қатысушы елдердің ішінде кемелердің транзиттік жүзуі тек Ресейдің ішкі су жолдарымен жүзеге асырылады. Қазіргі уақытта транзиттік өту рұқсатын Ресей Федерациясының үкіметі бізге береді. Ол бұл рұқсатты алу үшін 3 айдан 6 айға дейін біз уақытымызды жоғалтып отырмыз. Негізінен жүктер Қара теңіз порттарының қазақстандық порттарына, біздің Ақтау, Құрық, Баутино, Атырау порттарына Волгодон каналы арқылы жеткізіледі. Ресейдің ішкі су жолдары арқылы тек қазақстандық компаниялардың жеңілдетілген тәртіппен өту мүмкіндігі болғандықтан қазіргі уақытта Еуразиялық одаққа мүше емес Каспий маңындағы елдер Әзербайжан, Иран, Түркменстан, Каспий порттарынан Қара теңіз порттарына жүктерді тасымалдау үшін өздерінің
қызықшылуын білдіруде. Біздің Қазақ теңіз көлік флоты, Казмортрансфлот, ОМС шиппинг компаниялары өздерінің дайын екендігін білдіріп отыр. Біздің Ақтау және Құрық порттарының Транскаспий халықаралық көлік маршруты бойынша да қабілеттігі артыратын болады. Келісімді қабылдаудың арасында Ресейдің ішкі су жолдары транзиттік тасымалдың 25-ші жылға 250-300 мың тоннаға дейін арттыруды көздеп отырмыз. Екіншіден, екі жақты тасымалдарды хабарлама тәртібіне ауыстыру белгіленген. Жыл сайын 1 сәуірге дейін уәкілетті органдар екі жақты тасымалдарды жүзеге асыратын кемелердің алдын ала тізімдерін келісетін болады. Қажет болған жағдайда жыл ішінде біз бұл тізімге өзіміздің өзгерістерімізді енгізуге мүмкіншілік болып отыр. Бұл ретте келісім қабылданғаннан кейін қазақстандық тасымалдаушылар өзен тасымалдарында арттыруға мүмкіншілігі пайда болады. Ертіс бассейні шегінде ғана емес, біз Об өзенінен Ханты-Мансийск округына дейін шығуға мүмкіндік алатын боламыз. Сондай-ақ Атырау, Астрахань, Волгоград порттары арасындағы екі жақты тасымалдарды жаңарту мәселесі де қарастырылып отыр. 2025 жылға дейін өзен тасымалдарының көлемін біздің Нұрлы жол бағдарламасы бойынша 3-8 миллион тоннаға дейін жеткізуді жоспарлап отырмыз. Үшіншіден, келісім тараптардың порттар қызметтеріне тең жағдайлар жасау, сонда кеме және экипаж мүшелерінің құжаттарын өзара тануды көздейді. Бұл бақылаушы органдардың кемелерді қарап тексеру рәсімдерін жеңілдетуге мүмкіндік береді. Келісімді іске асыру шеңберінде тараптар экипаж құрамына қойылатын тараптарды белгілеу бойынша жеке ведомстволық шарт қабылдауды жоспарлауда. Келісімді ратификациялау қосымша бюджет қаражатын қажет етпейді. Қарауларыңызға ұсынылған заң жобасын қолдауларыңызды сұраймыз. Назарларыңызға рахмет. Рахмет. Әріптестер, енді сұрақ қою рәсіміне көшеміз. Слово предоставляется депутату Карплюку Сергею Алексеевичу. Спасибо, уважаемый Мавлен Сагатханович. Уважаемый Берик Салович, в своем докладе вы отметили возможные перспективы развития судоходства, в частности, благодаря упрощению транзитного прохода по внутренним водным путям Российской Федерации, планируется увеличение грузопотоков из Каспийского моря до портов на Черном море до 300 тысяч тонн. У меня вопрос. Какое на сегодня количество отечественного торгового флота и готов ли казахстанский флот обеспечить указанный перспективный объем грузопотока? Берг, спасибо за вопрос, Сергей Алексеевич. Я хочу сказать, что, конечно, нам хотелось бы на Каспии иметь доминирующую роль нашего Казмуртрансфлота. Пока Казмуртрансфлот из портов Каспийского нашего хаба перевозит только 51% всего груза. В настоящее время торговый флот Казахстана состоит из 9 судов. Это 5 танкеров и 4 сухогруза. Как я отмечал в своем докладе, мы перевозим нефть, зерно, металлопродукцию, контейнера. Поэтому это очень немаловажный, так сказать, вопрос для нас. Мы планируем увеличить до 2025 года 6 судов, это 2 парома и 4 контейнера. Потому что сегодня вопрос, значит, всем портам нашим задача стоит по диверсификации. Значит, если в 2010 году перевалка через наших портов была нефти почти 10 миллионов тонн, на сегодняшний день практически весь нефть ушел на трубопроводный консорциум, только мы 2 миллиона тонн, значит, через порты отправляем. Поэтому, значит, заложено приобретение 6 судов, это 2 парома и 4 контейнеровоза. Также мы хотим привлечь самоходные баржи грузоподъемности, каждый из них почти до 3000 тонн. Это было изготовлено в свое время Тенгиз Шевройлом, поэтому в целом наш торговый флот, я думаю, готов сегодня для тех объемов, которые будут увеличены для выхода Черноморские порта, которые мы планируем довести 250-300 тысяч тонн. Сегодня пока, значит, мы перевозим почти до 60 тысяч тонн. Это оборудование, которое для нефтегазовых компаний, которые занимаются расширением своих проектов. Рахмет, Берік Сайлауұлы.
Басқа сұрақтар жоқ, орныңызға отырыңыз. Қосымша баяндама жасау үшін сөз экономикалық саясат, инновациялық даму және кәсіпкерлік комитетінің мүшесі Алдашев Сүйіндік Тәсеменұлына беріледі. Рахмет, құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті әріптестер. Бүгінгі қаралып отырған кеме қатынас туралы келісімді ратификациялау туралы заң жобасы Евразиялық экономикалық одақ шеңберінде халықаралық құқықтық базаны кеңейтуге бағытталған. Заң жобасының мақсаты үйлестірілген көлік саясаты туралы хаттаманы іске асыру және Евразиялық экономикалық одаққа қатысушы елдер арасындағы су көлігі саласындағы ынтымақтастықты нығайту болып табылады. Заң жобасының міндеттері: бірінші, Евразиялық экономикалық одаққа қатысушы елдердің ішкі су жолдары мен кемелердің кедергісіз жүріп тұруы үшін құқықтық негіз құру. Екінші, порт қызметтеріне тең қол жеткізу. Үшінші, қазақстандық кеме иелері мен кеме экипаж мүшелерінің мүдделерін қорғау болып табылады. Кеме қатынас туралы келісім су көлігіндегі өзара қатынастарды реттеу саласында бірыңғай құқықтық өріс құруға мүмкіндік береді. Мемлекет басшысы 2020 жылғы 1 қыркүйекте Қазақстан халқына жолдауында көлік логистикалық кешенді дамыту мәселесі өзекті болып қала беретін атап өтті. Бұл салада бәсекелестік өте жоғары және Қазақстанның бәсекеге қабілеттілігі серпінді инфрақұрылымдық жобалар, жаңа елдер мен компанияларды тарту, сервис деңгейін және транзиттік бағыттардың жылдамдығын арттыру есебінен өсуге тиіс. Бүгінгі таңда Қазақстан көлік саласын дамытуға және Қазақстанның транзиттік хаб ретінде қалыптасуына үлкен мән береді. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында Ақтау портында жаңа құрғақ жүк терминалдары, құрық портында көп функционалды паром кешені салынды. Бізде тек Ақтау портынан ғана емес, сонымен қатар басқа Каспий маңы порттары арасында да жүк тасымалдауға қатысатын жеке сауда флоты бар. Осыған байланысты көрші мемлекеттердің ішкі су жолдарын пайдалану Қазақстанға әлеуметтік және экономикалық жағынан тиімді екені сөзсіз. Бұл біздің кеме қатынас компанияларымызға әлемдік теңіз кеңістіктерінде еркін қол жеткізуге мүмкіндік береді. Қолданыстағы рәсімдерді оңайлату, порттардың қызметтеріне және реттелетін қызметтерге қол жеткізудің бірдей шарттары, құжаттарды өзара тану, біздің еліміздің су көлігі инфрақұрылымын одан әрі дамытуға, өзара тавар айналымын ұлғайтуға ықпал ететін болады. Қазақстандық кеме қатынас компанияларына көлік қызметтері нарығында тең бәсекелесуге мүмкіндік береді. Заң жобасы маңызды және стратегиялық маңызы зор. Құрметті әріптестер, келісімді ратификациялау мемлекеттік бюджеттен қаражатын бөлуді талап етпейді. Сенаттың тұрақты комитеттерінде осы заң жобасы бойынша ескертулер мен ұсыныстар жоқ. Баяндалғанды ескере отырып, Қазақстан Республикасы Конституциясының 61 бабының 4 тармағына сәйкес экономикалық саясат, инновациялық даму және кәсіпкерлік комитеті Қазақстан Республикасының заңын қабылдауды ұсынады. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Сүйіндік Тәсеменұлы. Енді заң жобасын талқылауға көшейік. Сөз депутат Сұлтанов Ер Қамзалына беріледі. Рахмет, құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті әріптестер. Еуразиялық экономикалық кеңестің шеңберінде сауда экономикалық ынтымақтастықты одан әрі дамытуға мүмкіндік беретін аталмыш заң жобасы маңызды құжат. Сауда мақсатында теңізде жүзу саласында туындайтын проблемаларды шешу, теңіз индустрияны қатысушылардың құқықтары мен мүдделерін қорғау, кеме қатынасын дамытуға ықпал ететін заңнамалық базаны жетілдіру негізінде құрылады. Бүгінде еліміздің транзиттік көліктік әлеуетін дамыту мемлекет алдында тұрған негізгі стратегиялық міндеттердің бірі. Өткен жылы Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының 1 кезеңін жүзеге асыруы аяқталды. Бұл елдің жалпы ішкі өнімдегі көлік үлесін 8.3%-ға жеткізуге мүмкіндік берді. Аталған бағдарлама шеңберінде республикалық маңызы бар 3000 шақырымға жуық автожол салынды. Атап айтқанда, Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізінің құрылысы аяқталды. Шамамен 1.4000
шақырым теміржол пайдалануға берілді. Теңіз порттарының өткізу қабілеттілігі 27 миллион тоннаға дейін өсті. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында көлік логистика кешенін дамыту мәселесінің өзектілігін атап өтіп, нұрлы жол екінші кезең аясында көлік транзит секторының жетекші рөлін орнықтыруға назар аударуды тапсырды. Баяндамашы айтып өткендей, келісім нормалары біздің кеме елер үшін транзиттік өтуді жеңілдету, екі жақты тасымалдау кезіндегі хабарлама тәртібі және кеме құжаттарын тану сияқты бір қатар оң аспектілерді көздейді. Осылайша келісімнің қабылдануы Ертіс өзенінде де, Орал Каспий бассейнінде де өзен тасымалдарының дамуына серпін береді. Сол арқылы Ресей Федерациясының өзен су жолдарына кіруге жол ашады. Бұл шаралар Ресей Федерациясымен екі жақты тасымалдау көлемін арттырып қана қоймай, Қытаймен мультимодалдық тасымалдарды дамытуға мүмкіндік береді. Құрметті әріптестер, жоғарыда айтылғандарды ескере отырып, осы заң жобасын қолдауларыңызды сұраймын. Назарларыңызға рахмет. Рахмет. Талқылауға қатысатын басқа депутаттар жоқ. Талқылау аяқталды. Енді заң жобасы бойынша шешім қабылдайық. Келісімді ратификациялау туралы заң қабылдансын деген сенат қаулысын дауысқа қоямын. Дауыс беру режимі қосылсын. Дауыс беріңіздер. Нәтижесін экранға шығарыңыздар. Заң қабылданды. Құрметті әріптестер, қабылданған заң Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің байланысын нығайтуға, көліктік инфрақұрылымды дамытуға және тауар айналымын арттыруға септігін тигізеді. Қазақстандық флоттың ашық теңіздерге шығуы үшін осы келісім мен заңның маңызы өте зор. Бұл құжат алда уақытта Ресейдің ішкі су жолдары арқылы қара және жерорта теңіздеріндегі порттарға дейін тасымалданатын жүк көлемін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Сол арқылы ел экономикасының өркендеуіне ықпал ететіні сөзсіз. Бұл заң жобасы бойынша шақырылған азаматтарға рахмет, сау болыңыздар. Құрметті сенаторлар, келесі мәселе. Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасын күзету және ұлттық қауіпсіздік мәселелері бойынша кейбір заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын бірінші оқылымда қарау туралы. Бұл заң жобасы парламенттің бір топ депутаттары әзірледі. Баяндама жасау үшін сөз бастамашы топтың атынан сенат депутаты Нұрсипатов Нұржан Нұрланбекұлына беріледі. Рахмет, құрметті Мәулен Сағатханұлы, қадірменді әріптестер және қатысушы лауазым иелері, ұсынып отырған заң жобасын бір топ парламент депутаттары әзірледі. Және оның мақсаты еліміздің ұлттық қауіпсіздігі, сонымен қатар мемлекеттің шекарасын қорғау, күзетуге бағытталған заңнаманы одан әрі жетілдіру. Заң жобасы арқылы қолданыстағы 25 заңға және бір кодекске түзетулер енгізіледі. Олардың негізгісі мынадай. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің жалпы жүйесіне қосу, біріктіру арқылы шекара қызметінің басқару моделі оңтайландырылады. Және әскери басқару органдары құрылымын қалыптастыру қағидаты өзгереді. Егер ол бұрын әскери принципте негізделген болса, енді әкімшілік аумақтық жағдайды да қарастырады. Бұл мемлекеттік шекараны қорғау мен күзетудің тиімді жүйесін құру, сонымен қатар барған сайын кешенді сипатқа ие болып отырған қазіргі заманғы сын қатерлер мен қауіптерге қарсы іс-қимыл жасау қажеттілігін туындап отыр. Ұлттық қауіпсіздік органдары аралас принцип бойынша жасақталады және құрамы әскери қызметшілерді де қызметкерлерді де қамтиды.
Осыны ескере отырып, заң жобасында оларды бір санаттан екінші санатқа өткізу құқы қарастырылған. Бұл құқық комитет төрағасының белгілеген тәртібімен жүзеге асырылады. Заң жобасымен мемлекеттік шекара туралы заңнаманы бұзудың ықтимал тәуекелдерін төмендетуге бағытталған нормалар ұсынады. Шекара қызметінен ведомство құқы беріліп, авиациялық қызмет бөлініп алынады. Бұл тек мемлекеттік шекараны қорғау мен күзетуде ғана емес, ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз ететін басқа да міндеттерді шешуде авиация қызметін жедел түрде іске қосу мүмкіндігін береді. Шекара қызметінің академиясы ұлттық қауіпсіздік комитетіне беріледі. Бұл шекара қызметінің әскери қызметшілерін оқыту мен даярлаудың сапасын арттыруға ықпал ететін болады. Заң жобасы ұлттық қауіпсіздік органдарының және биліктің жергілікті атқарушы органдарының функцияларын нақтылайтын және толықтыратын нормаларды да қамтиды. Оларды қабылдау, қызметтік жауынгерлік іс-қимылды жетілдіру, сондай-ақ шекаралық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелерінде жергілікті атқарушы органдармен өзара байланысты жетілдіру қажеттілігінен туындады. Тұтастай алғанда заң жобасын қабылдау, мемлекеттік шекараны қорғау мен күзету жүйесін жетілдіруге, сонымен қоса ұлттық қауіпсіздік органдарының функционалдық мүмкіндіктерін арттыруға ықпал ететіні сөзсіз. Заң жобасын қабылдаудың теріс әлеуметтік және экономикалық салдарлары болмайды және мемлекеттік бюджеттен қосымша қаржыны талап етпейді. Назарларыңызға рахмет, құрметті әріптестер, қолдауларыңызды сұраймын. Рахмет. Әріптестер, енді сұрақ қою рәсіміне көшейік. Сөз депутат Мусин Дүйсенғазы Мағауияұлына беріледі. Рахмет. Құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті әріптестер. Мой вопрос директору пограничной службы КНБ Республики Казахстан Дархан Айтқалиевичу. Вопрос касается расширения обязанностей пограничной службы в части обеспечения сохранности линий связи и коммуникаций в пограничном пространстве. Статья 1, пункт 23 законопроекта. На мой взгляд, данная норма недостаточно проработана. Во-первых, данной норме не определены виды линий связи и коммуникаций, что предполагает широкое толкование. То есть, это линии связи и коммуникаций, которые необходимы для обеспечения деятельности погранслужбы, расположенной в пограничной полосе. Либо это все линии связи и коммуникаций, независимо от их видов и принадлежностей, расположены в пограничном пространстве. Следует отметить, что в соответствии с законом о правовых актах, статья 24, положения правового акта должны быть предельно краткими, содержать четкий и не подлежащий различному толкованию смысл. Во-вторых, согласно вышеназванной норме, к зоне ответственности погранслужбы относятся объекты связи и коммуникации, расположенные в пограничном пространстве. В соответствии с законом о государственной границе Республики Казахстан, в состав пограничного пространства, кроме пограничной полосы, входят также территории пограничной зоны, примыкающие к линиям госграницы, пределы которых определены постановлением правительства от 16 апреля 2014 года. И они составляют с Китаем, это вся территория приграничных районов, с Российской Федерацией, Кыргызской Республикой, Республикой Узбекистан и Туркменистаном, это территория районов в пределах 25 километров от пограничной полосы. Получается, что погранслужбе, кроме основной деятельности по охране госграницы, необходимо также обеспечивать сохранность линий связи и коммуникации на таких огромных территориях. На мой взгляд, это неправильный подход. Таким образом, возникают следующие вопросы. Сохранность каких видов связи и коммуникации должна обеспечивать погранслужба и как будет осуществляться такая деятельность? Линейный обход, охрана объектов и так далее. Второй. Предусмотрена ли ответственность погранслужбы за ненадлежащее исполнение обязанностей по обеспечению сохранности линий связи и коммуникации? Рахмет. Рахмет. Дархан Айткалиулы, жауап беріңіз. Спасибо за вопрос. Разрешите доложить, что данный вопрос очень внимательно согласовывался с службой правительственной связи. Мы здесь хотели бы и настаивали на том, чтобы оставить за пограничной службы обязанность охраны и содержания данных линий связи. Почему? Здесь вот четко было отмечено, что есть пограничная полоса, есть пограничная зона, в которой установлены наши режимы. Значит, мы и ранее, до того, всегда содержание линий связи оставлялось за нами.
Это нам позволяло своевременно выявлять, если происходили какие-то вопросы по поломке линии связи, по выходу из строя средств, те, которые находятся, это радиорелейные вышки различного характера, блоки, которые обеспечивают закрытый канал связи. Мы в первую очередь говорим о закрытом канале связи, чтобы мы могли поддерживать его и своевременно реагировать, если что-то было бы связано с защитой государственных секретов. Все эти вопросы урегулированы приказом председателя Комитета национальной безопасности в правилах обеспечения охраны государственной границы. Значит, специально в этих правилах прописан такой вид пограничного наряда – дозор по проверке линий связи. И он у нас есть и имеется, и в настоящее время мы продолжаем также физически, в принципе, на практике осуществлять охрану и защиту линий связи, объектов связи, средств связи, что находится у нас, как так мы являемся эксплуатантами. И в этой связи мы бы хотели бы получить понимание и поддержки уважаемых сенаторов, чтобы эта норма осталась за нами. Что касается наказания, то соответствующее наказание как в дисциплинарном характере, в дисциплинарном порядке имеется у нас согласно уставу, в случае, если будет несвоевременное и некачественное обеспечение сохранности линии связи, а также обеспечение не то что сохранности, но и эксплуатации связи. Ну и кроме того, административное или в данном случае уголовное. Почему? Потому что мы говорим, основной упор мы делаем на сохранность линии связи закрытого характера. Связь со всеми подразделениями государственной границы, которые находятся, у нас имеется в закрытом режиме. Мы его называем оперативной связью. Вот об этой линии связи идет речь. Что в отношении других линий связи? Кто их защищает, кто обеспечивает их безопасность? Значит, если что касается линий связи открытого характера, также мы поддерживаем в случае выхода из строя, информируем службу правительственной связи, прибывают специалисты и совместно с нами обеспечивают нам восстановительно-ремонтные работы. Жан Нурланбекулы, косасыз ба бир нерсе? Бир жоопка бир нерсе косасыз ба өз тарапыңыздан? Жақсы, жауапқа қосасыз ба бір нәрсе? Жоқ, бәрін дұрыс айтты, толық айтты. Жақсы, қолдайсыз ғой. Жақсы, басқа сұрақтар жоқ әріптестер. Нұржан Нұрланбекұлы, рахмет сізге, орныңызға отырыңыз. Слово для содоклада предоставляется члену комитета по международным отношениям, обороне и безопасности Ершову Сергею Михайловичу. Рахмет. Құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті әріптестер, Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасын күзетту, және ұлттық қауіпсіздік мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы, Қазақстан Республикасы заңының жобасы бір топ парламент депутаттарымен әзірленген. Жан жобасының негізгі мақсаты мемлекеттік шекараны күзету жүйесін тиімділігін, сондай-ақ ұлттық қауіпсіздік органдарының функционалдық мүмкіндігін арттыру болып табылады. Осыған байланысты бір кодекс пен 25 заңға келесі бағыттар бойынша түзетулер енгізу ұсынылады. Ұлттық қауіпсіздік комитеті мен оның ведомстволарының қызметін реттейтін нормаларды заңнамалық тұрғыдан бекіту. Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің оның аумақтық және басқа органдарының заманауи құрылымын құру. Мемлекеттік шекара туралы заңнама талаптарының бұзуды, балдармадан қаттымасыз ету, ұлттық қауіпсіздік органдарымен жергілік атқарушы органдардың Қазақстан Республикасы мемлекеттік шекарасының белгіленген режимін сақтауға, сондай-ақ инфрақұрылымды дамытуға және арнайы инженерлік техникалық құралдарды пайдалануға бағытталған функцияларының нақтылауы және толықтыру. Жан жобасының күтілетін нәтижелері Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасын қорғаумен көзеттін тиімді жүйесін құру, ұлттық қауіпсіздік органдардың қызметтік жауынгерлік істерін жетілдіру, сондай-ақ олардың жауынгерлік дайындығы мен қабілеттілігін жоғары деңгейін сақтау болып табылады. Жан жобасының тұжырымдамасы бойынша сенаттың тұрақты комитеттері оң қорытындыларын берді.
Құрметті рептестер, жоғарыда айтылғандарды ескере отырып, халық алары тағыныстырал қағырғаны және қауіпсіздік комитеті, парламент сенаты регламентінің 57-ші тұрмағын басшылыққа ала отырып, Қазақстан Республикасы парламентінің мәжілісінде мақұлдаған Қазақстан Республикасы кейбір заңнамалық актілеріне Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасын күзету және ұлттық қауіпсіздік мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдауды сұрайды. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Сергей Михайлович. Енді әріптестер заң жобасын талқылауға көшейік. Сөз талқылауға қатысатын әріптестер бар ма? Сөз Мұсабаев Талғат Амангелдіұлына беріледі. Рахмет. Құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті әріптестер. Бүгін біздің назарымызға Қазақстан Республикасы парламентінің депутаттары әзірлеген маңызды заң жобасы ұсынылды. Баяндамашы осы заң жобасының мазмұнын толық баяндады. Қаралып отырған заң жобасының басты міндеті мемлекеттік шекараны қорғаудың қолданыстағы жүйесінің тиімділігін, сондай-ақ ұлттық қауіпсіздік органдарының функционалдық мүмкіндіктерін артыру болып табылады. Заң жобасын қабылдау мемлекеттік шекараны қорғау және күзету жүйесін жетілдіруге ұлттық қауіпсіздік органдарының функционалдық мүмкіндіктерін артыруға мүмкіндік береді. Сондай-ақ олардың жауынгерлік әзірлік пен жауынгерлік қабілеттілік деңгейін қолдауға ықпал ететін болады. Осыған байланысты мен осы заң жобасын қолдаймын және әріптестерімді де қолдауға шақырамын. Рахмет. Рахмет. Талқылауға қатысатын басқа депутаттар жоқ. Талқылау аяқталды. Енді заң жобасы бойынша шешім қабылдайық. Заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдау туралы қаулы жобасы сіздерде бар. Сол қаулыны дауысқа қоямын. Дауыс беру режимі қосылсын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Қаулы қабылданды. Бас комитетке заң жобасын екінші оқылымға әзірлеу тапсырылады. Сөз Мұхтар Абрарұлына беріледі. Құрметті төраға, құрметті әріптестер, аталған заң жобасының маңыздылығын ескеріп, оны екінші оқылымда қарауды бүгінгі отырыстың күн тәртібіне енгізуді сұраймын. Рахмет. Әріптестер, бұл ұсынысты дауысқа қоямын. Дауыс беру режимі қосылсын. Дауыс беріңіздер. Нәтижесін экранға шығарыңыздар. Шешім қабылданды. Заң жобасы бүгін екінші оқылымда қаралады. Күн тәртібіне қосымша енгізілген мәселе бойынша комитеттің отырысын өткізу үшін 10 минутқа үзіліс жариялаймын. Құрметті депутаттар, тіркеуден өтулеріңізді сұраймын. Тіркеу режимі қосылсын. Қажетті кворум бар, жұмысымызды жалғастырайық. Құрметті әріптестер, күн тәртібіне қосымша енгізілген Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасын күзету және ұлттық қауіпсіздік мәселелері бойынша кейбір заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын екінші оқылымда қараймыз. Слово для доклада предоставляется члену комитета по международным отношениям, обороне и безопасности Ершову Сергею Михайловичу. Рахмет. Құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті әріптестер, Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасын күзету
Және ұлттық қауіпсіздік мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы сенатта бірінші оқылымда қаралып мақұлданды. Заң жобасының негізгі мақсаты мемлекеттік шекараны күзету жүйесінің тиімділігін, сондай-ақ ұлттық қауіпсіздік органдарының функционалдық мүмкіндігін арттыру. Заң жобасының негізгі міндеті мемлекеттік шекараны күзету бойынша қызметтік және жауынгерлік тапсырмаларды орындау кезінде әскери қызметшілері мен ұлттық қауіпсіздік органдары қызметкерлерінің жұмысын ұйымдастыруды жедел және жауынгерлік дайындығын жетілдіру. Заң жобасы бойынша сенаттың тұрақты комитеттерінен ұсыныстар мен ескертпелер жоқ. Заң жобасы комитет отырысында қаралды. Оның қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасын күзету және ұлттық қауіпсіздік мәселелері бойынша кейбір заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңды қабылдау ұсынылады. Назарларыңызға рахмет. Спасибо, Сергей Михайлович. Әріптестер, заң жобасы бірінші оқылымда жан жақты талқыланды. Тағы да талқылаудың қажеті бар ма? Жоқ, олай болса шешім қабылдайық. Заңды қабылдау жөніндегі сенат қаулысының жобасы сіздерде бар. Сол қаулыны дауысқа қоямын. Дауыс беру режимі қосылсын. Дауыс беріңіздер. Нәтижесін экранға шығарыңыздар. Заң қабылданды. Құрметті әріптестер, мемлекеттік шекара ұлттық қауіпсіздігіміздің және елдігіміздің кепілі. Сондықтан осы заңды әзірлеп, белсенді және нәтижелі жұмыс жүргізген депутат әріптестерімізге алғысымызды білдіреміз. Бүгін қабылданған заңда маңызды нормалар қарастырылды. Олар президентіміздің мемлекеттік шекараның мызғымастығын қамтамасыз ету жөніндегі тапсырмаларын іске асыруға арналған. Қазіргі таңда әлемде түрлі сын қатерлердің туындап жатқанын көріп отырмыз. Сондықтан шекараны уақыт талабына сай күзетудің және қорғаудың мықты жүйесін қалыптастырудың маңызы зор. Осы орайда бүгін қабылданған заң ұлттық қауіпсіздік органдарының шекара қызметінің тиімділігін арттыруға, шекарамыздың беріктігін қамтамасыз етуге қызмет етеді деп сенеміз. Осы заң жобасы бойынша шақырылған азаматтарға рахмет, сау болыңыздар. Құрметті депутаттар, күн тәртібіндегі мәселелер толық қаралды. Енді депутаттық сауалдарға көшейік. Депутаттық сауалдар бар ма? Сөз Бектаев Әли Әбдікәрімұлына беріледі. Рахмет, құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті әріптестер. Біздің депутаттық сауалымыз премьер-министрдің атына жолданады. Қысқаша айтатын болсақ, Түркістан қаласында жүргізіліп жатқан құрылыстарға қатысты, өздеріңіз білесіздер, бүткіл Қазақстанда қазақстандықтар болып атсалысып, Түркістанда қазір көптеген әлеуметтік, өндірістік және де басқа нысандар бой көтеріп жатыр. Ол бәрімізге ортақ тірлік. Бірақ қазіргі уақытта тұрғын үй құрылысына да басқа да әлеуметтік нысандарға қажетті инфрақұрылым жүргізілуі керек. Өкінішке орай мына қаралған бюджетте, қазір қаралып жатқан бюджетте сол тұрғын үйлерге салынып жатқан әлеуметтік нысандарға қажетті ауыз су, кәріз жүйелері, электр жарығын беретін желілер, тағы да басқа қажетті дүниелерге қаржы жетіспейді. Осыған байланысты біз премьер-министрден 23 миллиард теңгенің көлемінде осы 3 жылдық бюджетте қаржы қарауын сұрап депутаттық сауал жолдап отырмыз. Депутаттық сауалдың толық мәтіні қол қойылып жіберілетін болады. Қысқаша мәтіні осы. Тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет. Сөз депутат Нұралиев Әбдәлі Тоқбергенұлына беріледі. Рахмет, құрметті Мәулен Сағатханұлы. Біздің депутаттық сауалымыз Қазақстан Республикасының премьер-министріне жолданады. Біздің депутаттық сауалымызға үстіміздегі жылдың 23 қазанында сенат қабырғасында өткен ауылдық аумақтарды әлеуметтік
экономикалық дамытудың перспективалары тақырыбына арналған парламенттік тыңдауда көтерілген өзекті мәселелер арқау болып отыр. Ауылдық аумақтар кез келген мемлекеттің маңызды ресурсы болып табылады. Елімізде агроөнеркәсіптік кешеннің 2021 жылға дейінгі мемлекеттік бағдарламаны іске асыру жалғасуда. Мемлекеттік қолдау көлемі тек соңғы 3 жылда 1,5 есе ұлғайып, 2020 жылы 350 миллиард теңгеге дейін жетті. Осы ретте 2019 жылдың 17-ші қыркүйегінде өзіңіздің төрағалығыңызбен өткен үкімет отырысында Жамбыл облысы тұрғындарының тұрмыстық табысын жақсарту жобасы мақұлданып, қанатқақты жобаның бірінші кезеңін іске асыруға 7,2 миллиард теңге қаржы қарастырылды. Бүгінгі күні бұл жоба 10 ауданға қарасты 11 ауылдық округте іске асырылды. Еңбек бағдарламасы бойынша Тараз әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы жылдық 2,5% 7,2 миллиард теңгенің сомасына 2489 өтінім қаржыландырылған. Тауар өндірушілер қажетті тұқымдар, тыңайтқыштар мен химия өнімдерін сатып алып, онда 1000 гектар жерге арпа, бидай, жүгері, көп жылдық шөптер егу мүмкіндіктеріне ие болды. Қияр өсірілетін 8 жылжай пайдалануға берілді. Сонымен қатар 44911 бас мал, 191 бірлік ауыл шаруашылық техникалары сатып алынған. Жалпы межеленген индикаторлардың орындалуы толықтай қамтамасыз етілген. Өкінішке орай, қанатқақты жобаның қаржыландыру 2020 жылы жалғасын таппады. Бүгінгі күні жобаның екінші кезеңін іске асыру жоспарланып, 20 ауылдық округ іріктеліп алынған. 3631 жобаға қажетті қаражат 11,5 миллиард теңге. Министрліктің мәліметімен жобаның нәтижесіне орай 2,5% кредит беру тетігі бар көлденең кооперацияны дамыту еліміздің барлық өңірлерінде енгізу жоспарланып отыр. Осы ретте аталмыш қанатқақты жоба өте маңызды саяси әлеуметтік әлеуетке ие. Жоба жеке қосалқы шаруашылықтарды қолдауға және ауыл шаруашылығы кооперациясын дамытуға негізделген. Оның іске асырылуы жер телімдерін пайдалану және мал шаруашылығын дамыту бойынша жаңа мүмкіндіктер береді. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, жоғарыдағы айтылғандарды ескере отырып, сізден қанатқақты жобаның одан әрі іске асырылуына және 2021-2023 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы Қазақстан Республикасының заңының жобасына түзету енгізуді тиісті мемлекеттік органдарға тапсырма беріп, жүзеге асырылуын сұраймыз. Құрметпен сенат депутаттары Нұралиев, Жұмағазиев, Мұзин, Қожамжаров, Орынбеков, Мамытбеков. Рахмет. Рахмет. Келесі сөз депутат Күрішбаев Ақылбек Қажығұлына беріледі. Рахмет, Мәулен Сағатханұлы. Бұл депутаттық сауалды премьер-министр Мамин Мырзаға жолдаймыз. Біздің басты кемшілігіміздің бірі кадрларды даярлау жүйесін заман талабына сай қалыптастыра алмағанымыз. Бұл мәселе қазір экономикамызды дамытудың елеулі тежегіші болып отыр. Осы жағдайды түсініп, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев бюджет тапшылығына қарамастан ағымдағы оқу жылынан бастап жоғары оқу орындарындағы мемлекеттік білім беру гранттарының құнын бірнеше есе көбейтті. Бірақ университеттің бүгінгі ахуалын қарап, білімге салынатын бұл инвестициялар толыққанды ақталады деп сеніммен айта алмаймыз. Жоғары оқу орындарында академиялық еркіндік бере отырып, біз маңызды қадам жасадық. Бірақ олар толыққанды автономдық басқаруға әлі ие болған жоқ. Өйткені біз тек ұйымдастырушылық құрылымда өзгерістер жасадық. Ал университеттің ғылыми әлеуеті, білім беру бағдарламалары, инфрақұрылымы және басқару жүйесі өзгерген жоқ. Біріншіден, біздің университеттер студенттерге іргелі ғылымдар бойынша тиісті деңгейде заманауи білім бере алмай отыр. Сонымен қатар, бізде алынған теориялық білімді практикалық жүзінде бекіту үшін тәжірибелік базалар жоқтың қасы.
екіншіден, дамыған елдерде барлық көшбасшы университеттер ғылыми зерттеу оқу орны болып табылады. Онда зертхана, аудитория, өндіріс бір құрылымға біріктірілген. Ғылыммен жемісті айналысып, бәсекеге қабілетті болу үшін олардың оқытушылары өндірістің қажеттіліктерін жақсы біледі. Ғылыми зерттеулерінің нәтижесі бірден жаңа білім беру бағдарламаларына айналып, оқу дәрісіне енгізіледі, сондықтан олардың студенттері үнемі заман талабына сай білім алып отырады. Өкінішке орай, еліміздегі көптеген университеттерде мұндай жүйе жоқ. Ал зерттеу университеті бұл құрылған жоғары оқу орындары беделді мәртебеден басқа қосымша ешқандай мемлекеттік қолдауға ие емес. Үшіншіден, жетекші шетелдік университеттердің табысқа жету жолының тағы да бір ерекшелігі оларда академиялық саясат, даму стратегиясы тек университеттің ғылыми кеңесі шешімімен анықталады. Дамыған елдерде ғылыми кеңесті жұмсақ билік деп атайды. Ректор сол кеңес шешімдерінің орындалуын ғана қамтамасыз етеді. Оның бұл лауазымға кандидатурасында ғылыми кеңес мүшелері ұсынады, және ол белгілі бір мерзімге ғана сайлануға құқылы. Осылайша, ғылыми кеңес ұжымдық басқарудың университетті тұрақты және жүйелі дамытудың кепіліне айналған. Ал бізде университеттің даму траекториясы көптеген жылдар бір адамға тек басшыға тәуелді. Біздің ұсыныстарымыз: біріншіден, Назарбаев университетінің үлгісі бойынша отандық жоғары оқу орындарының толыққанды автономды басқаруға көшіру жөніндегі басталған реформалардың аяқталуын тезірек қамтамасыз ету керек. Екіншіден, университеттерді зерттеу бағытындағы жоғары оқу орындарына айналдыру үшін мемлекеттік қолдаудың жүйелі шаралары қажет. Бұл ретте АқШ, Германия, Қытай, Ресей және тағы да басқа елдердің үлгісінде отандық университеттердің ғылыми техникалық әлеуетін дамытудың арнайы мемлекеттік бағдарламасын қабылдау өте маңызды. Үшіншіден, үздік әлемдік тәжірибеге сәйкес университеттер заманауи басқару жүйесіне ауысу керек. Атап айтқанда, жоғары оқу орындарындағы ғылыми кеңестің алқалы басқару органы ретіндегі өкілеттігін заңнамалық тұрғыдан нақтылау қажет. Ректор тек ашық конкурс негізінде тағайындалуы тиіс. Сонымен қатар, біздің ректорларымыз шетелдік жетекші университеттерде белгілі бір мерзімге ғана сайланып ауысып тұру керек. Бұл жоғары оқу орындарының серпінді дамуын қамтамасыз етеді және жас кадрлардың бәсекелестігіне жол ашады. Білім және ғылым министрлігінің мәліметіне сәйкес, 2019 жылы мамандарды дайындау бағытындағы бойынша мемлекеттік білім беру грантында оқыған университет түлектерінің тек 40-74% ғана жұмысқа орналасқан екен. Оның өзінде олар өз мамандықтарына сәйкес жұмысқа орналасты ма, жоқ па, белгісіз. Егер қазіргідей жағдай өзгермесе, біз жылда бюджет қаражатының кем дегенде 10 миллиард теңгесін тиімсіз жұмсап отырамыз. Бұл дәйектер еліміздің жоғары білім саласындағы елеулі кемшіліктердің бетін ашып отыр. Мұндай мәселе тек жекеменшік университеттерді жабумен шешілмейді. Сондықтан жалпы еліміздің университеттік жүйесін түбегейлі реттейтін уақыт келді. Құрметпен депутаттар Күлшібаев, Дүйсенбинов, Сүлеймен Нұхұлы. Рахмет. Рахмет. Сөз депутат Жұмағұлов Бақытжан Тұрсынұлына беріледі. Рахмет. Құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті әріптестер, депутаттық сауалымды Қазақстан Республикасы премьер-министріне жолдаймын. Уақыт үнемдеу үшін оның қысқаша мазмұнын таныстыра кеткім келеді. Ал депутаттық сауалдың толық нұсқасы қосымша тіркелетін болады. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің үшінші отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев оқулықтар сапасының өзекті мәселеге айналып отырғанын атап өтті. Сапасыз оқулықтар дайындаушылардың жауапкершілігін қарауды тапсырды. Ел президенті өзінің семей сапарында зиялы қауым өкілдерімен кездесу кезінде бұл мәселеге баса мән беру керек екенін тағы да бір атап өтті. Бұл жүйенің маман ретінде жақсы білетіндіктен төмендегі мәселелерге тоқталғым келеді. 1996 жылы қабылданған мақсатты бағдарламаға орай отандық оқулықтар жазыла бастады.
оқулықтардың авторлары ең алдымен 2002 жылы қабылданған мемлекеттік жалпы білім беру стандартына бағдарламаларға сүйенді. Оның 2010-2012 жылдары қосымша өзгерістер енгізілді. Оқулықтар туралы сын әр кезде болып жатты. Бірақ 2010 жылдан бері үзбей жалғасып келе жатқан сын бұрын соңды мұндай деңгейде болған емес. Мұның себеп салдары неде? Біріншіден, білім беру жүйесі Кембридж моделіне ала отырып, жедел түрде жаңартылды. Талқыланғанда практикалық сынақсыз жыл сайын 3 сынып осы жүйеге көшірілді. Екіншіден, стандарттар мен бағдарламалар жан-жақты талқылаудан және сараптамадан өтпеді. Оқулық авторларына да жаңа бағдарламаның мақсат міндеттері толық жеткізілмеді. Үшіншіден, авторларға оқулықтарды әзірлеуге берілген уақыт өте тығыз болды. Төртіншіден, авторлар мен сарапшылардың жеткілікті деңгейі, дайындығы мен тәжірибесі болмады. Оқулықтар оқу процесіне енгеніне қарамастан барлық оқу пәндері бойынша оқу бағдарламаларына үздіксіз өзгертулер енгізіліп жатты. Сонымен қатар, көптеген мектеп пәндері өзінің құрылымдық және методикалық жүйесінен тұтастығынан, пәнаралық және деңгей аралық сабақтастығынан ажырап қалды. Оқушылардың жас деңгейі ескерілмей, оқу материалдары үнемі толықтырылып жатты. Барлық мектеп пәндерінің мәні мен мазмұны өте қысқа мерзімде қайта жүйеленді. Оқу бағдарламаларының және концепцияға сай қайта құру және мазмұнмен толықтыру жұмыстарында ғылыми негіз методикалық бағдар жеткілікті деңгейде ескерілмеді. Сапалы бағдарлама болмаса, сапалы оқулық қалай жазылмақ? Ол оқу бағдарламалары кітап авторларына, мұғалімдерге түсінікті болу керек пе деген сұрақ туындайды. Көзделген реформаларды іс жүзінде жүзеге асыруда, жоспарлауда жалпы қоғам тарапынан сын пікір көптеп айтылды. Реформаны шұғыл түрде кемшіліктерді ескермей, жан-жақты мониторинг, терең сараптама жасамай жүргізе берсек, алдымыздан жаңа қайшылықтар туындауы әбден мүмкін. Сондықтан мен ойлайым, сонымен жоғарыда аталған мәселелердің шешімі ретінде ұсыныстарымызды келтіргім келеді. Біріншіден, бүкіл мәселенің түпкі себебі стандарттар мен оқу бағдарламаларында жатқандықтан олардың әзірлеу, сараптамадан өткізу жұмыстарына баса мән беру қажет деп ойлаймын. Оқулықтар соның негізінде жазылады. Екіншіден, аталған стандарттар мен бағдарламаларды әзірлеуші Ыбырай Алтынсарин атындағы ұлттық академияның ғылыми әлеуетін көтеру, онда қызмет ететін ғалымдарға үстемақы төлеу мәселесін шешу қажет. Үшіншіден, оқулық жазу көп күш пен уақытты қажет ететіндіктен авторларға шығармашылық демалыс беру мәселесінде қарастырған жөн деп ойлаймын. Төртіншіден, сараптама жасау мен сынақтан өткізу механизмдерін толығырақ жетілдіру. Бесіншіден, оқу құралдарында пайдалануға тиісті терминдерді бекіту жұмыстарын қолға алу керек. Алтыншыдан, 2024 жылы 12 жылдық білім жүйесіне көшеміз. Алда 3 жыл ғана мерзім қалды. Ал авторлық коллективтердің құрамын айқындау, оқулықтарды жазу, оларды сараптамадан және сынақтан өткізу үшін көлемді кемінде үш жыл уақыт керек. Осыны ескергенде ғана сапалы нәтижеге қол жеткізетін боламыз. Сондықтан да кешіктірмей мемлекеттік жалпы білім беру стандартын, типтік оқу жоспарлары мен типтік оқу құралдарын бекітіп алу қажет деп білеміз.
жоғарыда көтерілген мәселелер бойынша қазіргі үкімет тарапынан қандай шаралар атқарылуда және қандай жоспарлар қарастырылып жатыр? Екінші, сапалы оқулық дайындау, ғылыми практикалық тұрғыда сынақ пен сараптама өткізудің талаптарын күшейту үшін қандай қадамдар жасалмақ? Кітаптар авторларын тарапынан сапасыз оқулық дайындаған жағдайда заңнамалық тұрғыда қандай шаралар қолданатын болады? Қазақстан Республикасы парламенті және оның депутаттарының мәртебесі туралы заңына сәйкес сізден Асқар Ұзақбайұлы депутаттық сауалымызға жазбаша түрде жауап беруіңізді сұраймыз. Құрметпен әлеуметтік мәдени даму және ғылым комитетінің депутаттары, назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Регламентті бұзғаныма кешірім сұраймын. Рахмет, әріптестер, регламентті сақтайық. Слово для озвучивания запроса предоставляется депутату Лукину Андрею Ивановичу. Рахмет, Маурен Сахатханулы. Мой депутатский запрос адресован премьер-министру Республики Казахстан. Курметы Аскар Узакбайулы. Одной из задач, которую озвучил глава государства в своем послании народу Казахстана в сентябре текущего года, в нынешних сложных условиях наша главная задача – это сохранение социально-экономической стабильности, занятости и доходов населения. На сегодняшний день общая задолженность по заработной плате предприятий перед работниками составляет порядка миллиарда тенге перед 3400 работниками, из которых 991 миллион – это просроченное и 86 миллионов – текущее. Между тем, анализ показал следующее. 50 предприятий имеют задолженность 536,3 миллиона тенге и являются бездействующими, а это 1374 работника. В том числе 42 обанкротившимися, это 481 миллион тенге перед 1026 работниками. 16 предприятий задолженность 115,4 миллиона тенге и не имеют никаких перспектив к погашению долга по причине отсутствия имущества и активов. 34 предприятия с долгами на сумму 455,62 миллиона тенге, это 1381 работник, имеют незначительные перспективы к погашению в связи с арестом имущества и его неликвидностью, затянувшимися судебными спорами и другими причинами. В связи с этим просим рассмотреть возможность. Первое. Проведение мониторинга социальной напряженности и рисков возникновения трудовых конфликтов. Второе. Определение по каждому предприятию индекса социальной стабильности. Третье. В рамках трехсторонних комиссий по социальному партнерству при местных исполнительных органах оценить ситуацию каждого проблемного предприятия с выработкой конкретных мер по их разрешению. Четвертое. Уделение повышенного внимания градообразующим и крупным предприятиям, обстановка в которых влияет на общественно-политическую ситуацию в регионе. Пятое. Проведение мониторинга прогнозного высвобождения работников в разрезе регионов и предприятий с численностью более 50 работников для обеспечения системного отслеживания на рынке труда. Шестое. Использование единой системы учета трудовых договоров для мониторинга и контроля в вопросах высвобождения работников и их трудоустройстве, а также недопущение роста задолженности по заработной плате. В соответствии со статьей 27 Конституционного закона о парламенте Казахстана, статусе депутатов, о результатах рассмотрения запроса и принятыми мерами по их реализации просим дать письменный ответ в установленном законом срок. Полный текст депутатского запроса прилагается. С уважением, Лукин, Сафинов, Абдикеров, Айтпаева, Макижанов, Сулеймен. Благодарю за внимание. Спасибо. Сөз депутат Куртаев Алимжан Сейтжанұлына беріледі. Рахмет, Мәулен Сағатханұлы. Біздің депутаттық сауалымыз Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Ұзақбайұлы Маминге жолданады. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, биыл Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен және мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы негізінде Түркістан қаласында халықаралық туризм және меймандостық университеті ашылды. Жаңа университет Қазақстан Республикасында туристік қызметті дамытудың мемлекеттік бағдарламасы аясында құрылды. Түркістан қаласы тегі бір тарих ортақ түркі елдерінің түп қазығы.
Бүгінде Түркістан исі мұсылман елдері үшін ғана емес, дүниежүзі халық үшін де қадірлі мекенге айналған. Жыл сайын әлемнің түкпір-түкпірінен 1 миллионнан астам адам келеді. 2025 жылы Түркістан өңіріне 5 миллионға жоқ турист келеді деп жоспарлануда. Туризмді дамытып, саяхатшыларға сапалы қызмет көрсету мақсатында туризм және қонақжайлық саласындағы мамандарды даярлау үшін Қазақстандағы халықаралық деңгейдегі алғашқы мамандандырылған университеттің ашудың маңыздылығын атап өткен жөн. Түркістан қаласындағы жаңа халықаралық туризм университеті биылдан бастап талапкерлерді қабылдады. Алғашқы 588 студент 6 білім беру бағдарламасы бойынша оқуды бастады. Коронавирустық пандемия 300-ді үлкен жанжалдан құтқарды деуге болады. Себебі аталған барлық студенттер онлайн режимде оқуды бастады. Бізді таңғалдырған жағдай осы уақытқа дейін аталған университеттің ғимаратын жабдықтауға бюджет қаражатын бөлу мәселесі шешілмеген деп болып отыр. Түркістан облысының әкімдігі 4 ғимарат бөлген, олардың екеуі жаңа болса, екеуі жөндеуден өткен бұрынғы ғимараттар. Бүгінгі таңда ғимараттар қаңырап бос тұр. Білім министрлігінің болжамына сәйкес, келесі оқу кезеңінен студенттер оқу орындарында барумен дәстүрлі оқуын қайта бастауды күтілуде. Бірақ халықаралық туризм және меймандостық университетінің студенттеріне бұл өзгеріс қалай болмақ? Сонымен қатар 2019 жылы 8 қарашадағы Қажымұқан Мұңайтбасұлының 150 жылдық мерейтойын дайындау мен өткізуге қатысты депутаттық сауалымызға Қазақтың әйгілі палуаны Қажымұқан Мұңайтбасұлының 150 жылдық мерейтойы Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің 2018 жылғы 25 тамыздағы 228 бұйрығымен бекітілген 2019-2021 жылдарға арналған мерейтойлар менен атаулы күндердің тізбесіне енгізілгенін хабарлап, Қазақтың белгілі палуаны Қажымұқан Мұңайтбасұлының 150 жылдық мерейтойын мерекелеу үкіметтің ерекше бақылауында және тиісті деңгейде атап өтілетінін жеткіздіңіз. Түркістан облысы Қажымұқан Мұңайтбасұлының 150 жылдығына орай Қазақ баласы батырының атында мемориалдық кешен салынатын болып жоспарланған. Заманауи үлгідегі бой көтеретін нысанның құрылыс жұмыстары үстіміздегі жылдың қараша айында басталып, 2021 жылдың қазан айында пайдалануға беріледі деп күтілген болатын. Алайда қазіргі жағдайда бұлай деуге мүмкін емес секілді, себебі құрылыс жұмыстарын бастауға тиісті қаражат қаралмаған. Батыс Қытай, Батыс Еуропа халықаралық көлік дәлізі бойында салынатын мемориалдық кешеннің жалпы аумағы 5 гектарды құрайды. Онда кітапхана, көрме залы, қонақ үй, конференц залы, спорт залы және басқа да қажетті бөлмелермен қамтылған. Сондай-ақ спорттың бірнеше түрімен шұғылдануға лайықты кешен түрін деңгейіндегі жарыстарды өткізуге де ыңғайлы болмақ. Аталған мемориалдық кешен аймақтағы туризмді дамытуға өз үлесін қосады. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, бұл мәселелер жедел шешімді қажет ететінін ескере отырып, сізден жоғарыда айтылған даңқты палуан ұлтымыздың мақтанышы Қажымұқан Мұңайтбасұлының 150 жылдық мерейтойын жоғарғы деңгейде өткізу үшін жоспарланған мемориалдық кешенді салуға тиісті қаражатты және де халықаралық туризм меймандостық университетінің толық қуатына әлі жетпей, тек бірінші курсты ғана оқу жүріп жатқанын ескере отырып, жоғарыдағы аталған 4 негізгі ғимараттың біреуін жабдықтауға қажетті 577 миллион теңгені 2021 жылдың бюджетіне қарауды сұраймыз. Құрметпен депутаттар Куртаев, Бектаев. Рахмет. Рахмет. Құрметті әріптестер, басқа сауалдар жоқ. Бүгін елдік мүддеге қатысты маңызды заңдарды қабылдап, нәтижелі жұмыс істедік. Баршаңызға рахмет. Осымен сенат отырысын жабық деп жариялаймын.